Ağzımızda şangan jerimiz, dəliz zarman yerimiz, jaralgan adam mus. Töpemiz kök ayman. Sensin armanı bir sözsiz, jürek jürüp sen dep, janam küyüp ol. Mekenim Kazakstan. Jürekim türü dalan, jumağım sulu kalan, ata meken daram. Шеле. Қайырлы түн, Қазақстан. Хабар арнасының тікелей эфирінде ұйқым келмейді. Бүгін қаны қазақ үшін, қазақстандықтар үшін ұлы мереке, республика күні. Тарихы тереңде жатқан теңдессіз күн. Алаш аңсаған ардақты мереке құтты болсын ағайын. Республика деген сіз бен біз, ақылы толысқан кемел адамдар мен жалындап тұрған жастар. Әлемді мойындатқан спортшылар мен елдің мақтаныштары, мәдениет үздіктері. Ұрпақты тәрбиелейтін ұстаздар мен ұлттың денсаулығына жауапты дәрігерлер. Еңбегі ерен жұмысшы мамандар мен ғылым саласының қызметкерлері. Демек, республика күні әр қазақстандық үшін ұлы ұлық мереке. Республика күніндегі маған ұнайтын бір ерекшелік, мемлекеттік туымыздың биікке, ғимараттарға, тіпті балкондарға да ілініп, қастерленетіні. Көрсең көзің тояды, көңілің марқаяды. Ту деген тек қана рәміздің бірі емес. Ту қазақ үшін өте қастерлі қасиетті ұғым. Туын құламасын дейді еліміз. Майдан даласында шайқасқа келгенде де тудың құламауы ол сенің жеңісіңнің, тұғырлы тәуелсіздігіңнің айғағы. Қажет кезде бір тудың астында біргеміз деп ұрандатамыз. Сол қажет кезіміз тек қуанышты кез болсын, қайғы қасірет болмасын деп тілек айтамыз. Жансерік, бүгінгі шығарылымда өзгелерінен ерекше болу керек. Сол үшін бізде айдың басынан бері келген қонақтарымыздың тілектерін тізіп, таспалап отырдық. Толыстаған тұлғалардың тілегі сіздер үшін, құрметті көрермен. Құрметті отандастар, Республика күні құтты болсын. Еліміз, егемендігіміз мәңгілік болсын. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Шында да, біз қазағымыздың ауызбіршілігі үшін, берекесі үшін, болашағы үшін ұйықтамайық. Біздің көк туымыз әрқашан биікке, әнұранымыз шырқала берсін. Қуану керек, осындай егемендік елімізде тұрып жатқанымызға, осындай Қазақстан елімізде шүкір деп айту керек біз. Аспанымыз ашық, тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болсын. Алаштың ақ арманына барлығымыз бірге жетейік. Талмай, тыңбай еңбек ете берейік. Жарқырай бер, жайнай бер, Қазақстаным. Ұлттың мерекесі деп айдар тағып берген біздің ұлы мерекеміз, төл мерекеміз құтты болсын. Жалпы Қазақ деген ұлы халық, әлемде Қазақтың абыройы асықтай берсін. Әумин. Сізге көп рахмет, аға, шабытыңыз таусылмасын. Қадірменді телекөрермен, қандай керемет тілектері, шынымен де әлемде түрлі жағдай болып жатыр, көріп жүрміз. Ұйқыңнан тыныш оянып, бала шағаңның күлкісін естіп, ата-анаңның саулығын көріп, тікелей эфирде тұрып халықты құттықтау Тәңірдің берген сыйы ғой. Осы тыныштығымыз бұзылмаса, бейбіт өміріміз берекесін жоғалтпаса деген тілектер тізбегін біз қымбатты телекөрермен түйіндегіміз келіп отыр. Бәрекелді, қосылам Жансерік. Енді бүгінгі мерекелік шығарылымның арнайы қонағын шақырайық. Қымбатты телекөрермен, қарсы алыңыздар. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Ардақ Назаров.
Батыр түрік бағасы, жаңа қымбат аласы, келе жатыр қазақтар бөлінбейтін арасы. Тәңір жазған заңдар, бұған балған қамдар, келе жатыр қазақтар, жол беріңдер қалған е. Ардақымызға қайырлы түн. Өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Қош келдіңіз. Бүгінгі күніңіз қалай өтті? Мереке құтты болсын. Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі. Мереке керемет. Мерекеміз құтты болсын. Байрағымыз мәңгі желбіресін. Әумин. Айтқаныңыз келсін. Енді бүгін республика күні, ұлық мереке деп айтып отырмыз. Елдігіміздің егемендігімізді айқындайтын бірден бір керемет мереке. Енді біз журналистер қауымы түрлі шараларда боламыз, мерекелік кештерді жүргіземіз. Енді әншілер қауымы, өнер жұлдыздары, Зарина сияқты сахнада жүрген азаматтар әнін шырқайды бұл мерекеде. Ал депутаттар бұл мерекені қалай атап өтеді? Сіздер не істейсіздер? Иә, бұл мерекенің сіздің өміріңіздегі орны қандай? Жалпы байрағымыз желбіреп, тәуелсіздік, республика күні деген мерекелердің барлығы, жалпы депутаттың ғана емес, барлық күллі қазақтың ұлы мерекесі. Әрине, біз енді спорттан келдік, кезінде осы байрағымыз желбіреген кезде ерекше бір анадан туғандай қуанасың. Өйткені бүкіл арманының орындалып, санау шетелдерде, Американың төрінде көк байрағың аспанда желбіреп, әнұраның ойнап атқан кезде өзінің мақсаттары орындалғаныңа бір керемет балаша қуанған кездерің болады. Енді міне өмір деген ағысымен жүре береді екен. Бүгін мінекей үлкен саясатқа келдік. Аллаға шүкір, бұл жерде де біздің депутаттарымыз құрғарап атқан жоқ. Жаңағы әртүрлі шараларға қатысып, әртүрлі жаңағы мемлекеттік істерге араласып жатыр қазір. Әр мерекенің өзіне лайықты бір дәстүрлері болады. Алдын ала дайындаламыз. Осы республика күніне қалай дайындаласыздар сіздер? Бір дәстүрлеріңіз бар ма? Отбасыңызда, мысалы, өзіңізде? Жалпы, біз енді әке ретінде менің кішкентайларыма үнемі қазақтың туын көрсе болды. Бірден кеудесін ұстап, мен елім, менің жерім деп жаңағы өлімдетіп қоя беретіндері бар. Әрине, көк байрақты сүюге, көк байрақты жоғары көтеруге әр баланың көңіліне біз сіңдіре білеміз ғой. Сондықтан отбасы жағдайында да біз балашаға, ел жұртқа, туған туысқандарға үнемі айтып отырамыз. Бүгін біздің мінекей мерекеміз, осы мереке, ұлық мереке, бұл тәуелсіздіктің арқасында жетіп отырмыз. Бұл мерекені кезінде біздің бабаларымыз көрмеді, тыныштықты көре алмады. Бірақ Алла тағала бізге нәсіп етті, сондықтан бұның қадірін білу керек, шүкір етуіміз керек. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар ғой, жан жақтың бәрі оранған, өрт, қиындық, соғыс, жылаған балалар деген сияқты. Бірақ Аллаға шүкір, қазақ елінде қазір тыныштық, лайым осы тыныштықтан айырмасын деген біледі. Дұрыс. Ардақ мырза, енді бұл мерекенің маңыздылығына тоқталып отырмыз ғой. Осы ретте біздің жалпы республикамыздың негізгі құраушы күштерінің бірі ол спортшыларымыз. Өздеріңіз деп айтсақ та болады ғой. Енді сізді экс-спортшы деп айтқым келмейді. Дегенмен де спортшыларымыз биыл табысы мол болды. Тіпті айды аспаннан шығарды десек болады ғой. Оның ішінде енді атап өтетін болсақ, еркін күрестен тұңғыш әлем чемпионы 19 жастағы Резабек кереметтей жасында жалындап шықты. Жақында ғана Азия ойындарынан қоржынға түскен 80 медальдің 10-ы алтын болды. Кеше ғана бокстан, кәсіпқой бокста жүрген бауырымыз Жәнібек Әлімхан чемпион атанды. Одан кейін біздің спортшыларымыз, тіпті оның ішіндегі футболшыларымыз осы жақында ғана керемет жеңіске қол жеткізіп, сырт алаңда елімізге тарихи жеңіс сыйлады. Біздің спортшыларымызбен сіздің байланысыңыз қалай? Жалпы спорт саласындағы жетістіктерге сіз қандай баға бересіз? Иә, егемендік алғалы бері қазақтың қоржыны қандай бір әлем олимпиада біріншіліктерінен бос қайтқан емес. Енді Азиядағы кішкене ренішіміз бар, бірақ бұл бір қиындықтың артында екі жақсылық болады дейді. Басы қатты болғанмен аяғы тәтті болады дейді. Азияда да мүмкін кереметтей бұрынғыдай ауыз толтыратын медаль алмасақ та, келесі жылғы олимпиада төрінде өзіміздің діттеген мақсаттарымызға жетіп, ол жақтан қоржынымыз алтынға толтыратын болсақ, мақсаттың орындалғаны сол. Бұл енді спорттағы кемшіліктерді түзеу болып саналады деп ойлаймын. Сондықтан қазір спорт министрлігі бұның бәрін ойлай отырып, қарастыра отырып, анализ жасай отырып, қай жерде кемшіліктер болды, қай жерде дұрыс болмады, неге бұлай деген сияқты сұрақтар қоя отырып, бұл кемшілікке қазір қарсы жұмыс істеп, дамытып, келесі олимпиадаға өте сақадай сай бес қаруымыз асынып бару керек болып отыр. Әйтпесе ертең біз одан медаль алмай қайтатын болсақ, Токио олимпиадасы сияқты, онда біз
Yattın yatı sonunda oladı. Mınanday ülken jerimiz var, ülken elimiz var. Medalsiz qaytu degen bizge bolmaydı. Namısta, ruhta, kazaktın, batırlardın ұрпағымыз деп кеудемізді келеміз ғой. Сондықтан енді біздің жігіттерге намыс керек. Енді спорт айтатын болсаңыз, спорт ол өзі бір өнер ғой. Спорт саясат. Сенің байрағың желбірейді, әлемнің төрінде кім екенін танытасың. Сіздер айтқан кешегі жаңағы бауырларымыз Жәнібектің анау Американ төрінде қазақша сөйлеуі керемет қой енді. Қазақтың қазақ стильдер шығуы, иә. Өзінің өзі бұл жастарға, өсіп баратқан жас балаларға бір үлкен бір жаңағы үлгі болды. Мысалы, қаншама жастар көріп, мен Жәнібек сияқты болғым келеді. Мен де байрағымды көтеремін деген сияқты жастардың кеуілінде бір рух пайда болды. Сондықтан спортты көп насихаттау керек, спортшыларымыз көбеюі керек. Сол кезде біздің бағанағы ұлтымыздың санасын бұзып атқан ұлтқа зиян болып атқан неше түрлі жаман нәрселердің бар өзіне өзі кетеді. Сондықтан жалпы спортшыларымызды көп қолдау керек мемлекет тарапынан. Енді Аллаға шүкір кенде емес, анау президенттен бастап спорт комитеттері бар, жергілікті әкімшіліктері бар, меценаттары бар, барлық спортшыларды қолдап жатыр. Бірақ спортшыларға бір айтарым, мықты жігер керек, қайтпас қайсар керек, тек қана алға қазақтың туын көтеру үшін бүкіл күштерді сарп ету керек қой. Енді тарих бетіне өзінің есімін ойып тұрып жазған ол 19 жастағы бауырымыз Ризабек, еркін күрестен әлем чемпионы, тұңғыш әлем чемпионы. Біз алғаш болып байланысқа тікелей эфирде қосылған кезде ол айтты, мен 4 жыл бұрын осы алаңда, яғни үлкен алаңда сол бос кілемді жуып жүредім, міне енді менің арманым орындалды деді. Yeah. Өзің жалпы енді аралас жекпе-жектесіз ғой, енді ол бағытта сіз енді барлық спортшыларды бақылап отырған шығарсыз. Ризабекке көзқарасыңыз қандай? Жалпы еркін күрестегі біздің спортшыларымыздың аяқ алысы қалай болып жатыр қазіргі уақытта? Жалпы кез келген нәрсе қарапайымды жақсы көреді. Қарапайым адамның мәртебесі биік болады. Ризабектің бойынан мен өзі бір азаматтықты, қарапайымдықты көрдім. Қанша жаңағы енді қазақтан соншама жылдан кейін әлем чемпионы болып жатыр, өзі жас, өзі албырт, әлі ақыл толыспаған бала деп айтуға болады, қалыптаспаған. Бірақ соның өзінде осындай күш жігерімен қазақтың абыройын аспанға шығарғаны біз үшін үлкен қуаныш. Енді келесі жылы олимпиадаға 97 келіде барайын деп отыр. Қандай керек? Ол үлкен сын, үлкен сынақ, үлкен жауапкершілік. Осы салмақта жаңағы Шнайдер дейміз, анау Ресейдің дағыстандық кім бар, атақты бүкіл чемпиондарын бар, сол бір салмаққа жиналған. Енді ол жерде енді қырғын әкесі сол кезде болған. Сөз ойғанда білесің деген сияқты. Ризабектің нағыз халқын риза қылатын кезі әлі алда. Құдай қаласа батырымызға сәттілік тілейміз. Жақсылық ағамыз армандады ғой, мен өзімнен кейін бір олимпиада чемпионын көрсем деген. Енді сол арманда Ризабек және Ризабек сынды батырларымыз орындайды деген ойдамыз және тілекшіміз. Керемет, керемет. Спорт ол жаңағы биік мақсат, спорт денсаулық, спорт тазалық деген сияқты. Мен спортты жақсы көремін, сондықтан спорт жайлы айтқан кезде мен өзім жаңа өзіңіз көргендей балбұлға айнап шыға келемін. Бойды сағынасыз ба негізі бойларды? Енді жекпе-жектерді бойларды деп. Өмірдің өзі жекпе-жек қой. Иә. Иә, жекпе-жек. Жоқ, меніңше ол жерде басқа жекпе-жек. Енді қазір жас келді. Енді жас бала, 20 жастағы баламен төбелесіп жатқан ыңғайсыз ғой. Бірақ кейде жаңағы рингке шығып балалармен өзіміз күресетініміз бар, жекпе-жекке шығатынымыз бар, өзіміз өз арамызда сынасып, күш сынасып тұрамыз. Жоқ, енді жастар шығып жатқанда сіз отыратын шығарсыз. Ой, мына жерде бүйту керек еді, мына жерде сөйту керек еді. Депутаттардың арасында әлем чемпионаты болса шығатын едім. Иә, қымбатты телекөрермен, ардақты ағайын, Ардақ Назаровтың уәдесі бар негізі. Егер де UFC Қазақстанда өтетін болса, мен әлбетте Қазақстанның намысын қорғаймын, аралас жекпе-жекке шығамын деген. Осы уәдесінде тұра ма, жоқ па? Жалпы алдағы уақытта аралас жекпе-жектен Ардақ Назаровты көреміз бе? Жарнамадан кейін айтамыз, алысып кетпеңіз. Yeah.
Қымбатты телекөрмен, бұл мерекелік шығарылым. Баршаңызға Республика күні құтты болсын дейміз. Тікелей эфирде ұйқым келмейді. Ал бүгін бізде қонақта Ардақ Назаров. Енді 25 қазан егемендік декларациясы қабылданды. Онда біздің құқығымыз, міндетіміз жік-жіктеп жазылды. Ал әлемдік ареналарда, әлемдік үлкен мына кездесулерде біздің спортшыларымыздың құқығы қаншалықты қорғалып жатыр? Жалпы біздің әлемдік бағытта дамып жатқан спортшыларымыздың аяқ алысы қалай, қай бағытта өсуі керек? Спортшы ретінде sizin fikrinizi bileyik. Bizde ruhumuz öte mıhtı, namısımız öte mıhtı. Bırak soğan bugünkü sport medicinasını damıtı gerek. Medicina? Ya, sport medicinası gazır Amerika'da, Kıtay'da damıgan memleketler öte joğar damıp ketken. Misal gazır, bılay salıstırsak boladı. Kıtay'dan bugünkü zikir degen avtokölüktörün bilesi o. İyi. Kadimgi 2 sekundta 100 ustap atı. Sol sıyaqtı, kadim teknologiya damıganlıktan medicinada damıp, olar dopingtan da mıktı, doping sıyaqtı küş beretin, hani jene tekseruden kursetilmeytin vitaminler berip oturadı. Şarşamaydı. At sıyaqtı. 12 round, 12 round, 15 round, 15 round, 5 round degen sıyaqtı. Al bizdiñ jigitlerimizde namıs pen, öyrlik, batırlık bäri bar, ruhu bar. Bırak olsa sport medisina jağın damıtatın olsa, bizge şaq keletin halıq bolmaydı dep oylayım. Mısalı, men burun ünem aytatımın, eğer bizdiñ balalarımız, sportçılarımız Amerika'ya barıp dayındalatın olsa, o jaqtıñ, mına Kazak'tıñ özünün ruhu men Amerika'nın jaña tajırbesini kosatın olsa, olar bağandırmaytın beles bolmaydı dep aytkan bolatımın. Sonıñ netijesinde, mısalı, Головкин алып қарайтын болсаңыз, Германияда болған кезде қалай болды, Америка барғанда қалай өсті. Жәнібек бауырымыз, мысалы, Қанат Ислам, Жанқоштар, мысалы, бүгінгі шафқаттар Америкаға барып збор жасайды, өсіп кетеді балалар, көрдіңіз ба? Сондықтан о жақтың методикасы мен медицинасын үйреніп, өзіміздің қазақтың рухын қосқан кезде біз бәріне мықты боламыз. Ал енді мына жердегі медицинасыз тек қана күні бойы жаттыға беру ол саған ештеңе әпермейді. Сондықтан біз осы медицинаны дамытпай sport medisinasını biz anau aytqanda erteng olimpiada alem birinchiliklerinden jetiske jete almaymız dep aytalam men. Bizning Qazaqstandıq sportchilar men alemdik arenada bağın sınap jürgen mıqtı palvanlarımız men qanchalıqta baylanıstasız? Mäselen kimme olar men qanchalıqta jiye jinalıp turasızlar? Mäselelerdi qanchalıqta jiye şeşesizler? Endi sport bolğanlıqtan men bärimen baylanıstamın. Är qaysı men alemdik dengeydegi bükül sportchilarımızdıñ bärimen Qazaqtıñ azamattarımen de barlığımen. Бәрімен байланыстамын, Инстаграмда да байланыстамын, үнемі батамды беріп отырам. Жақта жаңағы жарыстан кейін құттықтап өзім Инстаграм парақшамда салып отырамын. Бәріме тілекшімін. Өйткені олардың барлығы елдің мүддесін қорғап отыр ғой. Әрине. Және мен сол жолдан өттім. Қандай қиындықтар болды маңыз, иә? Қандай қиындық? Сенің бір ғана айтқан сөзің оған рух береді ғой. Иә. Енді ана Құрманғазы атамыздың анасының да бір керемет сөзі мен үнемі соны айтып отырам. Ана Құрманғазы атамызды неге арбаға байлап алып баратады ғой сол кездегі азаматтар сонда анасы келеді. Сонда анасын көріп, аттың үстінде анасы тұрады, Құрманғазы арбаға таңылып жатыр. Енді ана деген бөлек нәрсе ғой, Құрманғазының көзінен жас тамады ғой. Сонда айтады: "Ей шырағым, ер жүрек ұл таптым десем, су жүрек ұл тапқан екен ғой. Мына жауының көзінше мына жасыңды көрсеттің маған" деп қамшымен сәл жіберген екен. Sonra türmege barıp kiyinip qayran şeşem degen küyti çıkarğan ulttıñ namısı, bolaşağı jäne bizdiñ östip täwilsiz el bolıp bugünkü Respublika kün atap oturğanımızdıñ sebebi sol yerlerdiñ keşege alaştıktardıñ keşege Alihan atamızdıñ, Mirjaqıp atamızdıñ, Ahmet ataların eñbeginiñ arkasında. Jäne olardıñ izbasarları Muhtar Əwezovdıñ, Qanış atalarımızdıñ, Bauırjan Momışlardıñ eñbeklerinin arkasında biz el bolıp oturmız. Onıñ jemisin körip oturmız. Endi bizdiñ maqsatımız болашақ ұрпаққа қалдыру, сақтап қалу. Елде де, жерде де, көк байрағымызда да. Мә, Ардақ мырза, әңгімеңізге ойып кеттім мен. Негізі интернетті ашып қалсам, Ардақ Назаров елді аузына қаратты деп. Ардақ Назаровтың ғибаратты сөздері деп топ тұрады негізінде. Негізі мен білетін спортсмендер көп сөйлемейді. Siz mamandıktan şatasqan joqsız bolsuz. Sonday bir filolog körüp turmun da sizdin boyunuzdan. Ya. Negizi men jurnalistler qavmına sizlerge alısımdı bildiremin. Meni üyretken sizler bolsuz negizi. Basında biz en alem şempionu bolduk. Jönü suhbat bere almaymız. Sol kezde aytatın ey ol çaqırmayaq qoyıñdar. Sportsmenler bitip oturat törnə qarap. Sölemeydi. Sölemeydi. Sözünü söz alamaysın dep
Бірақ Аллаға шүкір, мінекей Жансерік бауырым отыр ғой. Талай шыққан жолпан арналарында талай сұхбат алып, бірге болып осы ана адам сөйлей-сөйлей шешен боласың, көре-көре көсем боласың деген сияқты. Осы сіздер қауымын үйреттіңіздер ғой, сондықтан алғысым шексіз. Бізді де үйретіп жүрген Жансерік. Оған шығып енді рухани әңгімені жалғастырайықшы ары қарай. Сіз тек қана мынау алаңда болсын, жаттығу залдарында шәкірттеріңізді мына спорттық бағытта тәрбиелемей, қосымша бағана сөз басында айтып өткендей, рухани бағытта кітап оқуға да насихаттайсыз. Қаншалықты оған шәкірттер көне береді? Және қандай кітап оқуға кеңес бересіз? Өзіңіз қаншалықты қазір кітап оқып жүрсіз, қандай кітаптар оқуға кеңес бересіз? Жас спортшыларымызға бір мотивация болсын тікелей эфирде. Біз жаңағы әлем жауынгерлері, әлем файтерс деген мектепті ең алғаш ашқан кезде, біздің мақсатымыз айқын болған. Біз осы жерде ішпейтін, тартпайтын, жұдырығын бауырына жұмсамайтын, елінің байрағын көтеретін, халқына жанашыр, дұрыс азаматтар тәрбиелеу. Чемпиондар кім тәрбиелей алады, бірақ адам тәрбиелеу қиын ғой. Ал біздің мақсатымыз адам тәрбиелеу мақсатында болды. 10 мыңнан аса шәкірт қолымыздан өтті. 10 мыңнан аса. 15-тен аса әлем чемпиондарын дайындадық. Аллаға шүкір. Бірақ соның ішіндегі әрбір келген бала сізге бір ай ма, бір екі күнге келе ма, сол баланың санасына, жүрегіне деген бір жақсы рухани дәндегу. Өйткені ол сізден үйреніп барып ертең біреу дұрып ататын болса, онда сіз жаңағы нағыз зұлымды қанішер тәрбиелеп жатсыз. Көрдіңіз ба? Өйткені оның жұдырығы әбден тәрбиеленген, адам ұрса өлтіру мүмкін деген сияқты. Ал оған бұның дұрыс емес екендігін, керісінше күшіңді жақсылыққа пайдалану керек екендігін балаға үнемі айтып отыратын болсаңыз, мысалы жаттығудың соңында біз міндетті түрде 10 минут тәрбие сағатына көңіл бөлеміз. Керемет. Және де балаларға айтамын мен, сен аграрлық мамандықты оқып жатсың. Бірақ егер сен менің айтқанымды тыңдайтын болсаң, 2 жылдың ішінде әлем чемпионы болуға болады. Сенде әлі 4 жыл бар, бірінші курс. Және сен айына бір кітаптан оқитын болсаң, бұл ең соңғы жылына 12 кітап, сен 48 кітап оқисың. 4 жылда. Енді ойлаңызшы, 48 кітап оқыған мен оқымаған бала тең ба? Және спортпен айналысқан бала мен спортпен айналыспай, арашып, темекі тартып жатақана жатқан бала тең ба? Тең емес. Сондықтан сен мына жақта өзіңнің мамандығыңды аласың, қосымша әлем чемпионы болуға болады, қосымша сен бірнеше кітапты оқып, рухани, интеллектуалдық, физикалық түрде барлық жағынан дамисың. Ал біздің бүгінгі тәуелсіз Қазақстанға сонда ерлерге біз мұқтажбыз дәл қазір. Өйткені ата-анадан бөлініп, ауылдан мына бала қалаға келген кезде ол 17-18 жасар бала, ол жүгенсіз. Түрлі ортаға түседі, түрлі ортауыны бұзуы мүмкін. Сондықтан осы балаларды ұстап қалу үшін біз енді оларға қарағанда өмірдің азы көбін көрдік қой. Сондықтан балалар қателеспес үшін үнемі осылай айтып отырамыз. Өйткені міндет түрде кезінде бізге де ағаларымыз айтты өздерінің уағыздарын. Бірақ олардың айтатын уағыздары біздің үлкен ағаларымыздың бізге ішкендерін айтатын, алдан құлатқандарын айтатын, істеген жаңағы біреуді тонағандарын айтатын. Біз кезінде бала кезімізде не деген керемет деп отыратынбыз. Кейін сонда заман болды ғой сол уақытта. Олардың жасаған. Ал енді олардың қателігін біз қайталамауымыз керек. Ал біздің қателігімізді кейін ұрпақ қайталамау керек. Сол кезде ғана ел түзеледі. Ардақ мырза, сіз ұсынатын топ 3 кітап, яғни жастарға, жас спортшыларға. Жалпы мына Бауыржан Момышұлы атамыздың кітаптары өте мықты. Керек. Соның ішіндегі мына Арпалыс, Балақаланды шассе, мен үнемі айтамын оны. Және ақиқат пен аңыз. Міндетті түрде оқылатын кітап. Рухында күшейеді, қазақи тіл сөз саптауында күшейеді. Сонымен қатар қазір мына Бегарыс бауырымыздың Құтты билік деген кітап шығып жатыр қазір. Құтты билік. Құтты билік. Ол кітаптың ішінде де бір керемет жауһарлар бар. Оларды да жаңағы оқуға болады. Біздің болашағымыз жастар, біздің болашағымыз жас ұрпақтар. Жас ұрпақ аман болсын және білімді болсын, ал ол кісілерге білім беретін ата-аналар ақылды болсын және үлкен жол көрсетер ағаларымыз аман болсын деген тілекпен біз сұхбатты қорытындаймыз және сізге рахмет айта отырып осы бір мерекемен халықты құттықтап өтсеңіз. Құрметті қазақ елі, бұл ұлы күндер, тәуелсіздік, республика күні деген біздің ұлы мерекелеріміз. Сондықтан қазақ елі, елімізде тыныштық болсын, береке болсын, балалар мен аналар жыламасын, еліміздің байрағы мәңгі желбіресін, елін ойлайтын, жерін ойлайтын басшыларымыз бен азаматтарымыз көп болсын.
Қазақ елінің болашағы мәңгі болсын. Аман болыңыздар. Әумин. Сізді де құттықтаймыз осы мерекемен, Ардақ Мырза. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Иә, қымбатты телекөрермен, мерекелік эфиріміз, мерекелік шығарылым одан әрі жалғаса. Талыстамаңыздар, санаулы минуттардан кейін, нақтырақ жарнамадан кейін студиямызға тағы да бір салмақты қонағымыз келеді. Біржан Қасанғалиевпен керемет сұхбат құрамыз және хит әнді еліміздің мықтылығын, рухтылығын білдіретін керемет ән де шырқалады. Бізбен бірге болыңыздар. Хабар арнасының тікелей эфирінде ұйқым келмейді, біз ары қарай жалғастырамыз. Бүгін 25 қазан республика күні еліміздің Қазақстанның тарихындағы ең маңызды мереке. Сол себепті бүгін маңызды мерекелік шығарылым. Негізі осындай қатты маңызды концерттердің соңы атамекен әнмен бітетін еді ғой, иә? Қайда жүрсең атамекен көкейіңде жатады екен деп. Концерттердің әнұраны ғой бұл ән. Иә, әлбетте. Бүгінде сондай бір эффект жетіспей тұр, иә, Жансерік? Зарина, асықпа, сен қалап тұрған эффект те, ән де, әсер де бәрі болады бүгін. Қымбатты телекөрермен, қарсы алыңыздар Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері Біржан Ескендірұлы Қасанғалиев. Ал Біржан Мырза, қош келдіңіз. Мереке құтты болсын. Бірге болсын. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім өте керемет, өйткені. Ұйқыңыз келіп отырған жоқ қой? Ондай да бар, бірақ мерекелік күн, сондықтан былай өте сондай өзімді керемет сезінемін. Бүгінгі мереке қалай өтті сізде? Күніңіз қандай, қалай өтті? Өте жоғары деңгейде өтті. Тұрғаннан бастап балаларымды құттықтадым. Олар кішкентай ғой, солар рухани былай сезім пайда болсын деп. Түсінсін, білсін. Білсін, иә, соларды құттықтадым. Олар мені құттықтады, анамды құттықтадым, достарымды құттықтадым. Және де бүкіл Қазақстанды құттықтап жатырмыз. Қазақстанды құттықтау үшін бүгін арнайы Алматы қаласынан Астанаға келген Біржан Мырзаға ерекше алғыс білдіреміз. Қош келдіңіз тағы да. Үйіңіз қалай? Аман есен? Аман есен. Денсаулықтарыңыз бәрі жақсы? Бәрі жақсы. Мамамыз да, біздің қасымыз да, бәріміз біргеміз. Сондықтан бәрі жақсы. Енді бұл мереке бүгін ел болып тойлап жатырмыз. Тіпті тікелей эфирде ерекше әсермен бойымызды бір қуаныш кернеп, мақтаныш кернеп, бұл мерекенің маңыздылығына тоқталайықшы. Ел деңгейінде аталып өтіліп жатыр, керемет әсердеміз. Сіз үшін бұл мерекенің маңызы қандай? Енді бұл мерекенің маңызы бүкіл қазақ үшін, өзін қазақ деп сезінетін, айтатын азаматтар, азаматшылар үшін ерекше болып келеді ғой. Өйткені сол әлі есімде, 90-шы жыл, мен ол кезде 12-демін жасым. Алғашқы рет осы хабарды естіген кезде осындай декларация қабылданады. Бүкіл қазақ, біздің ата-бабаларымыз бәрі соны армандаған ғой. Ал біз соншалықты енді сол күнге жеттік. Біздер жеттік деп бүкіл қазақ қуанды. Сол қазақтардың ішінде әрине біздің жанұямыз да соған өте қуанды. Шын айту керек, мерекелік дастархан сол кезде бізде басталған, 90-шы жылдары. Міне 33 жыл бойы осы мереке ол біздің жүрегімізде, біздің ғана емес, бүкіл халықтың жүрегінде. Керемет. Енді республиканы құраушы күштердің бірі мәдениет саласының қызметкерлері негізі. Еліміздің мәдени деңгейі туралы сөйлесекші. Өте жақсы сұрақ. Енді сын көп айтылады. Айтылады береді сын, сын деген ол сын ғой. Бүгінгі жетістіктер қандай? Енді сіздің көңіліңіз тола ма? Енді былай айтуға болады ғой. Жалпы бұрын мысалы совет заманы, басқа заман, басқа мемлекет болатын. Ол кезде біздің көптеген талантты өнерпаздар, мысалы музыканың әртүрлі салалары бар ғой. Мысалы классикалық музыка, ұлттық музыка, опералық музыка, әншілік.
композиторларымыз тіпті. Ол кезде мысалы, басқа ұлттардың өнерпаздары осындай дүниежүзілік деңгейге солар көбінесе шығады. Ал енді біз егемендік алып, осындай мерекелік күндерге жетіп, біздің қаншама дарынды өнерпаздарымыз, олар мысалы шетелге шығып, біздің Қазақстанымыздың өнерін көрсетіп атыр. Бұл әрине қуантады. Және де бұндай талантты, дарынды музыканттар, әншілер, орындаушылар өте қазір көп біз, жастардың ішінде. Ол әрине біздің осындай егемендіктің нағыз сондай қалай айтуға болады, тыныштықтың, еліміздің дамуының егемендіктің нағыз көрінісі. Сондықтан ол жағынан әрине мәдениеттің дамуы ол мені қуантады. Өте дұрыс айтасыз. Енді әрине әртүрлі жағдайлар мысалы ол болу тұрады, ол бәрі енді керемет деп ешбір елде ондай бәрі керемет дамып келе жатыр деп ешқай ел олай мақтанып айта алмайды. Бірақ біз дұрыс қадамда, дұрыс жолда келе жатырмыз деп ойлаймын. Осы ретте мен енді рұқсат болса, қымбатты өнер жұлдыздары, мәдениет саласының қызметкерлері, сіздерді осы мерекемен құттықтағым келеді. Және сіздерге алғыс білдіргім келеді. Неге? Өйткені Заринаның репертуарында да, сіздің репертуарыңызда да патриоттық әндер жеткілікті. Және насихатталып жатыр. Бірақ қазіргі жастар өкінішке қарай патриоттық әндерді көп жаза бермейді. Неге дегенде сауал туындайды. Енді бір ғана атамекен Ескендір Хасанғалиевтің керемет әні, бұл барлығымыздың жүрегімізге тікелей енген, тіпті екінші әнұранымыз ғой. Кез келген мерекелік іс-шаралар, спорттық іс-шаралар, жеңісті байрағымыздың биікте желбіреген кезде бірден атамекен, далада жүрсек, кең байтақ елімізде жүрсек атамекен. Енді бұндай әндер меніңше ғасырда бір ақ рет келеді. Иә, дұрыс айтасың Жансерік. Негізі жастар патриоттық әндер шығарып жатыр. Бар негізінде жастардың арасында, бірақ бұл әнге жететін ән шықпай жатыр ғой. Оқо, міне, бағасы осылай қойылды. Шынымен де солай, өйткені бұл әннің басқа бір өзінің қасиеті бар. Басқа бір өзінің, білмеймінді, әр адамның жүрегінде қалып қойған бір ізі бар, есептеймін. Сол қасиетті әннің жазылу тарихын білесіз бе, Біржан? Соны білгіміз келіп тұр, иә? Қай уақытта қалай еді? Қай уақытта қалай болды? Дәл сол сәтті айтып берсеңіз бізге. Өте керемет сұрақ. Мен біздің көрермендерге айтатыным, мен дәл қазір әкем туралы, әкеме арналған кітап жұмысын, соны жазуды аяқтадым. О, қандай керемет. Құдай қаласа келесі жылы ақпан айында әкемнің туған күніне 84 жасқа келген соған Құдай қаласа презентациясы болады. Яғни естеліктер жинағы. Естеліктер, иә, биографиясы, шығармашылық жолы. Сонда әрине атамекенге арналған үлкен сондай бір бөлім бар. 70-ші жылы шыққан ән, ол кезде республикамызда Қазақстанның республика болып совет мемлекетінде құрылғанына соған 50 жылдық мерейтой аталып өтетін, соған бағышталып, папам соның айтуы бойынша бір сезім пайда болды. Неге мен қазақ туралы еліме, туған жеріме сонда бір ән жазбасқа? Ол кезде үйткені бұлай қазақ деген сөздерді көп қолдануға да болмайтын заман болды. Соған қарамай ақын Қадыр Мырзәлі ағамыз екеуі осы ойланып, солдай шешімге келді. Осындай қазақты жырлайтын ән жазайық. Сол ән әуелі мелодия туын дүниеге келді. Одан кейін ақын Қадыр Мырзалиев соған сөз жазды. Сол кезде ана Қадыр ағамыз айтты, ана папам келіп бірнеше рет орындап берді мелодиясын. Сонда айтты, мынау ән өзінің бір энергетикасы, құдіреттілігі сондай жоғары. Сондықтан мен енді барымды тырысам, керемет бір сөздер жазуға тырысам деп, сонда музыканың кереметтілігі және сөздің кереметтілігі екеуі қосылып осы ән дүниеге шықты. Және екі дана кісілердің тоғысқаны деп есептеймін. Тоғысқаны. Сіз неше жаста болдыңыз сол кезде? Мен ол кезде әлі туған жоқ. Сол мен де сол сұрақ мазалап отыр едім. Мен 8 жылдан кейін дүниеге келдім. Ол әннен кейін. Міне, қандай тарих?
Siz dünyaya kelgenden keyin de, mine kazirgi waqtqa deyin de bul ən hit. Mağan deyin de, kazirgi de hit, bul qalay birden körürmennin jüreginde saqtalğan endi 70-nji yıllar bolatın bolsa 30 ber qaray 53 yıl boyu bulan hit bolıp kele jatır. Keremet. Bul qalay, bul qanday qudret, bul qanday kompozitor bolu kerek bunun da ən çıxaru üçün? Qanday aqın bolu kerek, ha? Men oyumşa ot sol zamanın өнерпаздары, ақын жазушылары, оларда енді тема жағынан шектеу болған. Бірақ соның арасынан патриоттық сезімді көрсету, ол шынайы жүректен шыққан нәрсе. Сондықтан да осындай туындылар дүниеге келеді. Мысалы, қазіргі кезде талант жастар бар, композиторлар бар, жас ақындар да, бірақ енді сондай деңгейге өзіңіз айтып кеткендей жететін. Мен біз қазір ән ұранымыз, менің Қазақстаным сондай деңгейге жазылған, сонда әлі мүмкін сондай ән туған жоқ. Бірақ мен ойлаймын және де сенемін, осындай әндер міндетті түрде пайда болады. Қадірменді телекөрермен 53 жылдық тарихы бар Атамекен әні санаулы минут секундтардан кейін дәл осы Ұйқым келмейді бағдарламасының студиясында орындалады. Ал сіздер алыстамаңыздар, мереке құтты болсын, бізде шағын ғана жарнама. Эфирінде ұйқым келмейді. Біз жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта журналистерге мүлдем сұхбат бергісі келмейтін Біржан Қасанғалиев. Тағы қош келдіңіз. Иә, Біржан мырза, неге журналистерге сұхбат бермейсіз? Бұл бастық болғалы уақытың жоқтығы ма, әлде журналистерге реніш бар ма? Жоқ, ешқандай реніш жоқ. Мен журналистерді өте құрметтеймін, сыйлаймын, жұмыстарыңызды бағалаймын. Енді жұмыс өте маңызды, үлкен коллектив, тарихы бар, үлкен мекеме, Чайковский колледжі. Оған енді әрине жұмыс көп уақытымды алады. Күнделікті жұмыс қой енді, күнде бір проблемалар болады, олар шешу керек, анау мынау, кейде уақыт болмай қалады. Бірақ уақыт міне қазір бар, бар, міне сіздерге келдім. Келдім. Керемет, рахмет. Рахмет. Біржан мырза, енді бастық болу демекші, өзіңіз айтып отырғандай, Чайковский колледжінің директорысыз, иә? Енді шығармашылықтың адамдарына бастық болу қалай екен? Енді мен бұлай аспаннан түстім деп айта алмаймын, өйткені мен бұл жұмысқа дайындалдым. Бұрыннан бері. Бұрыннан бері. Сахнада жүргенде, продюсер ретінде папамның, мамам екеуміз көп оқыдым. Мысалы, 4 диплом бар менде. 4 диплом? Иә. Ал айтайықшы сол 4 дипломды. Ал Чайковский колледжі, өзім басқаратын Чайковский колледжі. Музыковедение факультетін бітірдім. Одан консерваторияның композиторлық бөлімін бітірдім. Одан кейін біздің Алматы мемлекеттік университетінің заң факультетін. Ал керек болса. Және экономика және статистика академиясын экономика жағынан магистратурасын аяқтады. Енді докторантура қалып тұр ғой енді. Соған ол да бар. А, ол да бар. MBA-ге қазір түсем, мысалы, Құдай қаласа. Білім жетіп жатыр. Оның ортасында ана бухгалтерлік курстар бар, анау мынау бәрінен өткенмін. Пиар жұмыстары бар. Ол ана біздің мен кейбір әріптестерім ойлайды да, ана сондай жұмысқа келсем, мен концерт ұйымдастырып беремін, анау мынау. Кейде ана жұмыстың барын түсінбей қалады. Ал өйткені оның зан мәселесі бар, бухгалтерия, қаржысы бар, істейтін адамдары бар. Мысалы, бізде 400-ден астам қызметкер бар, оның әрқайсының өзінің характері бар, психологиясы бар. Көбісі музыканттар, өзіміздің әріптестеріміз. Эмоционалды тұрғыдан да қарау. Қиялы болып келеді кішкене. Ондай да бар енді. Студенттер бар, олардың ата-аналары бар. Бәрімен сөйлесу керек. Бұл қыруар
жұмыс. Оңай емес. Оңай емес. Ал енді қалай сұхбат беремін енді айтыңдаршы енді маған десеңізші. Қалай уақыт табамын енді сендерге десеңізші. Иә, міне осындай басшылық қызметте жүріп, уақыт тауып, концерттер болсын, іс-шаралар болсын, тіпті эфирге келіп сұхбат берген Біржан Хасанғалиев мырзаға ерекше алғысымызды білдіре отырып, сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Енді бүгін сіз келген соң әкеңізді Ескендір Хасанғалиевті айтпай кете алмаймыз, өйткені ол кісінің еңбегі, ол кісінің қазақ эстрадасына сіңірген еңбегі орасан зор. Айтыңызшы, әке мен бала ретінде арақатынастарыңыз қалай еді? Қаншалықты сырласа алдыңыздар? Сіз ол кісіге қандай перзент болдың деп санайсыз? Енді біздің арамыз өте жақын болады. Тек әке бала ретінде емес, біз шынайы сондай бір жағынан әріптес, өйткені қанша жыл бірге, 17 жыл сахнада жүрдік бірге. Сырласатын дос ретінде әкемді санадым. Өйткені қандай проблема болса, мен және немесе ойымда жүрген бір мазалайтын мәселе болса, мен міндетті түрде соны әкеме айтатын. Әкеңізге, иә? Әкем де менен ештеңе жасырмайды. Яғни жақын досыңыз ретінде, иә? Нағыз, нағыз дос болдық. Керемет. Сырластық. Сондықтан бізде сонда қалыптасқан қарым-қатынас болды. Және де айтып кету керек, мысалы мен мына мемлекеттік жұмысқа ауысқаннан кейін соның алдында айттым ғой, мен папам осындай ойым бар. 8 жыл бұрын. Жаңа өз өмірімді былай ауыстырғым келеді, басқаша тұрғыда өмір сүргім келеді. Соған енді жылап та жіберген. Қалай сенсіз сахнаға шыққан? 17 жыл бірге жүрдік қой, бірге қанша сахналарға шықты, қанша әндер орындалды. Бірақ одан кейін өзі айтты, жарет балам, өзің осындай шешім қабылдадың. Батасын берді ғой, иә. Батамды саған берейін, жұмысын іске бассын, қадамын мықты болсын. Енді осындай жұмыста өзіңді жақсылап көрсет деп, сондай сөздерді маған керемет айтты. Керемет. Сол сөздермен қазір осындай ту-ту-ту дейік, аман есен жүрміз. Керемет. Біржан мырза, енді бәріміз үшін қуанышты болған жаңалықтардың бірі Ескендір Хасанғалиев атындағы Конгресс Холл залының ашылуы, иә? Осы туралы айтып берсеңіз толығырақ. Иә, осы қазан айының 20-сы күні біздің Алматы қаласында үлкен бір мектеп бар, жекеменшік мектеп. Солар бір жаңа ғимарат салып, 5 этажды, да, өзі керемет, әп-әдемі. Соның ішінде керемет концерт, өте әдемі концерт зал сал. Олар басшылығы маған шығып, бәке осындай бір идея бар. Осы залға ең мықты техниканы қойдық, бәрін қойдық. Бірақ сіздің әкеңіздің атымен атасақ, соған рұқсат бересіз бе деп, маған сондай идея таса, мен әрине мамам екеуіміз соған қуанып. Өйткені папам қайтыс болғаннан кейін, бұл енді бірінші рет, 2,5 жылдан кейін, осыны әкемнің аты беріліп жатыр. Сондықтан біз әрине қуана осы ойды қабылдадық, және де қуандық әрине. Сондықтан барып сол презентациясын көріп, мен өзім қайшымен лентасын қиып, өзім сол жерде де атамекен әнді айтты, басқа өнерпаздар қатысып, бәріміз олай қуанышпен шықтық сол жерде. Бізге де нәсіп етсін енді сол жерге барып ән айту. Келіңіздер. Құдай қаласа. Енді бұл негізі алғашқы деп айтып қалдыңыз ғой. Алғашқы. Бұған дейін ешқандай зал, ешқандай дүние есімі берілмеген. Мына Орал қаласында үлкен қазіргі концерт залы бар. Атамекен өнер ордасы. Атамекен бірақ, иә? Атауы Атамекен. Негізі басында маған сол папам қайтыс болған кезде, сол кезде салынған негізі. Сонда жергілікті папам жерлестер ғой. Солар айтқан болатын, мына әуелде Атамекен деп қояйық. Мына 5 жыл өтеді, содан кейін атауын өзгертіп Ескендір Хасанғалиев атындағы өнер ордасы деп сондай атау береміз. Білмеймін енді, Құдай қаласа дейік, ондай да күнге жетеді. Сондай бізде заң бар осы сияқты. Келісім заңға байланысты айтылған шығар. Меніңше Ескендір атамыздың, ағамыздың атына берілетін көшелер көбейсін. Құдай қаласа, иә? Осындай үлкен концерт залдары көбейсін, тіпті елді мекендердің атауы берілсе де артық етпес деген біздің ниетіміз, тілегіміз бар. Рахмет. Енді бір сұрақ болсын. Ескендір Хасанғалиев атындағы
халықаралық немесе республикалық байқаулар, фестивальдер ұйымдастырыла ма? Ол бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бұл да өте жақсы сұрақ. Мен осы 2 жыл бойы папамның 2 конкурсын өткіздім. Бірақ андай эстрадалық тұрғыда емес, опералық тұрғыда өткіздім. Енді өзіңе жақын кішкене классика жағы. Өзіме де жақын, папамның шығармашылығымен де тікелей байланысты. Өйткені папамды көбінесе атамекен, ана эстрадалық әндер жазған композитор әнші ретінде халық көбінесе біледі. Бірақ оның тағы бір қыры бар. Ол романстарды көп жазған. Соның сборнигіне мен клавирлер жазып, кәдімгі шығардым соны. Үлкен жинақ ретінде. Соған бағышталып, 2 үлкен конкурс өткіздім. Ескендір Хасанғалиев атындағы опера орындаушылар байқауы деген. Яғни 21-ші жылы күзде және 22-ші жылы. Қалай өтті? Өте жоғары деңгейде өтті. Соған опералық әншілер, біздің опералық театрлардың солистері, консерваторияда оқитын опералық әншілер, магистранттар бәрі. Яғни іріктеу болды ма жастар арасында? Әрине. Бірінші байқау кәсіби әншілер қатысты, бірінші байқауға. Екінші байқауға енді мен колледждер, Қазақстанда қаншама колледждер бар, солардың академиялық ән салу мамандығында оқитын студенттер қатысты. Керемет. Құдай қаласа, тағы бұл жалғасын табады деп сенемін. Ең бастысы, сіз тәрбиелеп отқан, жұбайыңыз екеуіңіз тәрбиелеп отқан ұл қыздар ғой. Сол кісілер қызығына тоймай жүре беріңіздер. Аумин. Және әрбір мерекенің соңы, Зарина айтпақшы, керемет деген концерттің соңы ол атамекен әнімен аяқталуы тиіс. Бүгінгі мерекелік эфирімізді Хасанғалиевтер отбасының әулетінің атынан деп біз атамекен әнімен қорытындысақ деп отырмыз. Қалай қарайсыз? Әрине. Интро Live Band жігіттері және ару қызымыз сіздерді күтіп тұр. Орындайық. Ал қадірменді телекөрермен біз өздеріңізбен қоштасамыз. Нақтырақ айтсақ, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деген әдемі тілек білдіргіміз келеді. Бүгінгі республика күні ұлық мереке, ұлттық мереке баршаңызға құтты болсын. Мерекеміз құтты болсын, Қазақстанымыз жайнай берсін. Бүгін сіздер үшін қызмет еткен біздің техникалық және шығармашылық ұжым әріптесім Зарина Омарова. Және де Жансерік Берікқазыұлы. Қымбатты телекөрермен қайырлы түн, осы керемет ән, рухты ән сіздерге арналады. Қарсы алыңыздар, қабыл алыңыздар. Түкілем, үкілем, үкілемде көп ойнаймын, үкілем. Маңдайымнан сипап өткен самалды, қазағымнан алақаным өдеп. Үкілем, үкілем, үкілемде көп ойнаймын, үкілем. Күннің орын, айдың әппақ сәулесі, қазағымның махаббаты.